Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Парламент мәжілісінің депутаты Мұхтар Тінекеевтің бұл қайсасқаны. Әзілқой депутат кешеден бері әлеуметтік желіде өзіне ұқсайтын адам көрсетілген видеодағы жанжалды әзілдеп бағалап отыр. Ал бүгінгі парламент мәжілісінің жалпы отырысында депутат Тінекеев бой көрсетпеді. Сөйтсек оның денсаулығы нашарлап, жүрегі ауырып ауруханаға түсіпті. Бұл жайында оның әріптесі Глеб Щегельский журналистерге берген сұхбатында айтты. Естеріңізге сала кетейік, 20 желтоқсанда WhatsApp-та парламенттің төменгі палатасының депутаты Мұхтар Тінекеевке ұқсайтын адам көрсетілген бірнеше видео тарады. Кадрлардан оқиғаның дастархан басында болғанын көруге болады. Екі ер адам тұрып алып, жанжалдасып жатады. Мәжілісмен Мұхтар Тінекеевке дауысы да, өзі де ұқсайтын адам тағы екі ер адамды шашынан ұстап алып, бетін шапалақпен ұрып, біреуден жауап алып жатыр. Депутатқа ұқсайтын ер адам әлгі азаматты бұлапыт сөз айтып балағаттауда. Күні кеше кейбір ақпарат агенттіктерінде берген пікірінде депутат Тінекеев бұл 2 жыл бұрын болған отырыс және ол әзіл деп айтқан. Мәжілісменнің бұл қылығы енді парламент этика жөніндегі кеңесінде қаралуы мүмкін. Толығырақ парламент үйінен тілшіміз Әсел Мәбілденова баяндайды. Вера, входишь или не входишь? Нет. Ты что, поговори, входишь? Парламент мәжілісінің депутаты Мұхтар Тінекеевке ұқсайтын адамның арақ шарап қойылған үстел басында аузынан былапыт сөздер шығып жатыр. Қарсы отырған адамды аяусыз соққылау түсірілген бейне жазба әлеуметтік желіде тез тарады. Көргендер мұның депутат Тінекеев екенін жазбай танып жатыр. Тіпті әріптестері де бұл жайында естіп көргенін айтады. Алайда үзеңгілестерін ақта шығуға тырысты. Ал бүгін Мұхтар Тінекеев іздеген журналистер оны парламенттен таба алмадық. Сөйтсек Тінекеев жүрегі ауырып ауруханаға түсіп қалыпты. На данный момент я ему звоню, он в больнице. Қазір мен оған қоңырау шалдым, ол ауруханада. Бүгін оның жоспарлы тексеруден өтуі белгіленген. Оның жүрегі нашарлап жүр. Но все-таки ваша личная оценка. Скажите, вот если... Если это правда, если это правда, а не шутка, то моя плохая, негативная оценка. Ну давайте дождемся без «если», хорошо? А если это шутка? В форме «если» я не могу говорить. Ну вы слышали о моих таких шутках? Тогда я тоже буду отвечать вопросом на вопрос. Я нет. Ну вот совершенно верно. Я не шутник вообще по натуре. Хотя люблю юмор. Төменгі палата депутаты Мұхтар Тінекеев пайда болған видеоға қатысты NV.kz тілшісіне айтқан пікірінде әлеуметтік желіде видеоның 2 жыл бұрынғы екенін және мұның әзіл екенін айтады. Алайда Мұхтар Тінекеевтің қатысуымен түсірілген видеоның шамамен қашан түсірілгені белгілі болып отыр. Даулы видеодағы теледидарға назар аударсаңыз, ондағы сюжетте көрсетіліп жатқан оқиға 2016 жылдың желтоқсанында болған. Теледидарда Вести телеарнасының Мурманскідегі түсірілген сюжеті көрсетіледі. Телеарнаның сайтында бұл сюжет биыл 17 желтоқсанда жария болған. Әзілқой мәжілісмен Тінекеев әдепсіз қылығы үшін тәртіпке шақырылу керектігі сөзсіз. Ал осыдан 3 ай бұрын парламентте құрылған депутаттардың этикасы жөнінде кеңестің не ойлағаны бар. Тінекеевтің бұл қылығы қандай әдептілікке жатады? Да. Ол өзі мойындап отыр, өз екенін мойындап отыр. Ол әзіл дейді, сондай әзіл бола ма? Айтыңызшы, бұл не депутат сондай осылай әзіл дейді? Енді спокойно айтыңыздар, оның бәрін бізде сіз көргенде бізде көрдік. Әшті, қайсысы шын, қайсысы сұлық, қайсысы әзіл. Қайсы үшін оны анықтаймыз алдымен. Әдетте министрлері сынның астына алатын депутат Тінекеев енді өзі сынға ілікті. Депутаттың әдепсіз қылығына қатысты этика кеңесі қандай шешім шығаратынын алдағы уақытта ол ауруханадан шыққан соң білеміз. Әсел Мәбілденова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Зейнетақы мөлшері артады. Бұл туралы елордасы Астана қаласында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің 2017-2019 жылдарға арналған бюджетін талқылауда белгілі болды. Зейнетақы қаншаға қалай өсетіндігін арна тілшісі жалғастырсын. Елбасы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған салтанатты жиында үкіметке зейнетақы мен бала тууына байланысты бір реттік жәрдемақының көлемін 20%-ға көбейтуді тапсырған болатын. Тапсырмаға сәйкес зейнетақы көлемі 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап 9%-ға артады. Сондай ақ мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақының барлық түрі 7%-ға ұлғаяды. Получатели у нас пенсионных. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің 2017-2019 жылдарға арналған бюджетінде зейнетақы 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап 9%-ға
өсетіні белгілі олды. Мысалы, ең төменгі зейнетақы 2016 жылы 25 мың теңгені құрап отырса, келер жылы ол 28 мың теңгеге дейін өсетін болды. Зейнет жасына жеткен алайда ешбір жерде жұмыс жасамаған азаматтарға биыл еліміз бойынша 11 мың теңге базалық зейнетақы төленді. Ал 2017 жылдан бастап оның бағасы 14 мың теңгеге дейін зейнетақы төленетін болады. Мемлекет тарапынан берілетін барлық жәрдемақы 1 қаңтардан бастап 7% өседі. Зейнеткерлер зейнетақының көбеуіне риза, алайда зейнетақы мен жәрдемақы өскен соң азық-түлік пен коммуналдық қызметтердің шарықтайтындығы үшін алаңдайтындарын да жасырмады. Мен аламын 34 мың пенсиямды. Өскенде одан не пайда бізге, мысалы, жетпей. Менде түсіп қалайын. Тамағына кетеді. Тамақ алсаң, дәрі алмайсың. Дәрі алсаң, тамаққа жетпейді. Жетпейді, конечно. Мен өзім 47 алатын едім. Енді шамасын біліп отырым, мынау 9% сол 4-4300-де қосылады. Ал жолдасым кемпірім 45 жасында шықты 91 жылы. Ол 53 жылы. Айға жете ма осы? Айға жетеді. Барлығы заттар, тамақтар қол жетімді деп есептеймін. 2016 жылы бала туу көрсеткішіне орай бір реттік жәрдемақы 66 мың теңге көлемінде болса, аталған жәрдемақы келер жылдан бастап 71 270 теңге мөлшерінде төленбек. Ал ағымдағы жылы 4 немесе одан да көп балалы анаға 111 мыңнан астам теңге қаражат төленіп келсе, 2017 жылдан бастап 118 мың теңге көлемінде жәрдемақы төленбек. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Аймағымызда жанар-жағармай материалдарының бағалары өсті. Әсіресе шарықтау көрсеткіші дизельдік отын бағасын өсуінде байқалады. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының берген ақпаратына сүйенсек, жанармай мен дизельдік отын бағасын өсуі оларды тасымалдау бағасын көтерілуіне тікелей байланысты екен. Толығырақ келесі бейнематериалда. Егер жанармайдың бағасы 10% ғана өссе, дизельдік отынның бағасы 33%-дан бірақ шыққан. Гелиос авто жанармай құю станциясында ең қымбат баға қалыптасқан. Онда қысқы дизельдік отын литрына 179 теңгені құрайды. Аталмыш жанармай көбінесе Ресейден тасымалданады. Цена на бензин марки АИ-92, АИ-93 маркалы жанармайдың бағасы 129 теңгеден 135 теңге аралығында. Ал дизельдік отын бағасы 128 теңгеден 145 теңге аралығында тұр. Сонымен қатар соңғы кездері 95 маркалы жанармай мен қысқы дизельдік отын бағасының өсуі байқалуда. Бүгінгі таңда аймағымыз Қазақстанда өндірілетін жанармайдың 30% ғана тұтынады, қалғаны шетелден жеткізіледі. Сондықтан авто жанармай құю бекеттері бағаларды тұрақтандыруға қауқарсыз. Жүргізушілердің айтуынша мемлекеттік реттеуді қайта орнату қажет сынды. Удивительно, что все дорожает. Бағалардың үздіксіз өсуі таңғалдырады әрине. Мұнайлы ел болсақ та, отын бағасы шарықтап отыр. Енді қазіргі жағдайда бензиннің деген көтерілгені әрине ол әрбір адамға кішкене болса да мына автолюбительдерге қиынырақ болып жатыр. Енді көтерілгені ол сезіледі әрине, тем более қазір күнде аяз, соның бәрі машина деген таңертеңнің шете кеште бәрі бір сөндіресің. Әрине өте өзімізде қойтына енді мына Қарашығанақта бензин заводы өзіміздікі ашылды деп жатыр ғой, может соған қарай кішкене болса да өзіміздің продукция болғаннан кейін түсіретін болар деп ойлаймыз. Ең қызығы облыс аумағында жақын арада Евро 5 маркалы бензин өндіруші жеке зауыт іске қосылған болатын. Алайда бұл құбылыс бағаларға еш әсер етпей отыр. Айдана Мәулен қызай болады жағып бар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қаламызда жаңа жылды қарбалас бастау ала бастады. Мерекенің иесі сезіліп, әрбір шаңырақта шыршалар да безендіріліп үлгерген. Дастархан мәзірін осы бастан ойластырып жүрген нәзік жандылар базардағы бағаларды байқап жүр. Арна тілшілері сөрелердегі азық-түлік бағаларын қаншалықты өзгергенін және жаңа жылдық үстелдің орташа құнын анықтауға тырысты. Жаңа жыл қарсаңындағы базардағы қарбаласты бірге тамашалайық. Жаңа 2017 жыл табалдырығымызды әне-міне дегенше 10 күннен соң аттайды. Ал қала тұрғындары болса, тағатсыздана күткен мерекеге ерекше дайындықтарын бастап кеткен. Шырша безендіру көбінесе отағасы мен балалардың мойындарын артылса, дастархан мәзірін әзірлеу нәзік жандылардың жауапкершілігінде. Олар азық-түлік бағаларының өскендігі сезіледі дейді. Меніңше жаңа жылдық дастарханға 30-40 мың теңге кететін шығар. Себебі бағалар екі есе өсті. Ал дастарханды етсіз, шарапсыз, жемістерсіз және салаттарсыз елестету мүмкін емес.
Ал сатушылар бағалардың шарықтамайтынын айтып ақталды. Новогодной столе должна фрукты. Жаңа жылдық үстелде жемістер міндетті түрде болуы керек. Мерекеге қарсы бағаларды көтермейміз. Біз үшін тұтынушылардың риза болғандығы маңызды. Бағалар қалат, кейбіреулері өзгеріп, не қосылады сирауының. Қайсылар өзгеріп? Қосылады сирауының. Фруктыға да қосылады, бәріне де қосылады. Батыс Қазақстан облыстық статистика департаментінің баға статистикасы басқармасында азық-түлік бағаларының өскендігін растап берді. Сонымен ағымдағы жылғы азық-түлік тауарларының бағасы 7%-ға жоғарылаған. Он бағасының 7,2%-ға, сыйыр етінің 7,4%-ға, кондитер өнімдерінің 10,2%, жемістердің 10,4%, жұмыртқаның 20,5%-ға, нанның 23,1%-ға, жармалардың 29,7%, шайдың 35,2%-ға өсуімен белгіленген. Бағалар көрсеткішінің өскені халықтың қалтасына салмақ түсіргенімен көңілін түсірмеді. Айдана Мауленқызы, Айбулат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК Қырғы телеарнасы. Оқушылары үшін жаңа жыл мерекесін қарсаңы оқу тоқсанның аяқталуымен тұспа-тұс келеді. Осы кезде мектеп оқушылары қысқа демалыстарын жоспарлап үлгерсе, қалалық білім беру бөлімі білім алушылардың бос уақыттарын барынша ұтымды пайдалануға тырысып, әрі қызықты өтуін қамтамасыз ету бағытында бірқатар жұмыстарды қолға алған. Толығырақ келесі бейнематериалдан көріңіздер. Оқу жылының 2-90-ы 30-шы жыл 90-да аяқталып, 8-ші қаңтарға дейін жалғасады. Қысқы демалыстарының 10 күнін оқушылар барынша тиімді пайдалануға тырысады. Мексика демалысында Бакуға барамын. Ол Әзербайджан елі. Онда ата-әжем тұрады. Мен ол жерде демалға барам. Жаңа жыл келе жатыр. Мен қысқы демалысқа Оралда боламын. Мында мен шыңы тебемін, Евразияға барамын, және достармен ойнаймын, киноға барамын. Қалалық білім беру бөлімінде хабарланғандай, қысқы демалыс уақытында мәдени көпшілік іс-шараларды өткізуде білім беру ұйымдарына мәдениет үйлері мен сарайларды, шығармашылық бірлестіктерді, өнер мектептерін, кинотеатрлар мен видеозалдарды барынша пайдалану ұсынылады. Қысқы демалыс 30-шы желтоқсан мен 8-ші қаңтар аралығында өтетін болады. Бұл уақытта біздің барлық қала мектептерінде үйірмелер менен секциялар өз жұмысын бесенді түрде жүргізетін болады. Сонымен қатар 9 мектептен тұс ұйымдарда қосымша білім беру жүзеге асырылатын болады. Бұл оқушылар сарайы іске қосылды. Ол оқушылар сарайында да көптеген секциялар мен үйірмелер жұмыс жасайтын болады. Сонымен қатар стационарлық атамекен лагеріміз өз жұмысын жүргізеді. Осы атамекен лагерімізде балалар ата-аналарымен келіп демалысын өткізуге болады. Номер 7-ші жалпы орта білім беретін мектеп ұжымы қысқы демалыс уақытында мектеп жанында құрылған үйірмелер өз қызметтерін жалғастыратынын мәлімдеуде. Қысқы демалыста біздің мектеп балалармен де жұмыс істейді. Кітапханада шаралар, спорттық шаралар, ВПК отан, класс жетекшілерімен балалар музейлерге барады. Осындай жұмыс біздің мектепте жыл сайын жүргізіледі. Жоғарғы сынып оқушылары қысқа демалысқа шықпастан бұрын мектеп қабырғасындағы жаңа жылдық кештерді жоғарғы деңгейде өткізуге қарқынды дайындалып жатыр. Құрметті оралдықтар, жаңа жыл құтты болсын. Айдана Мауленқызы, Мұхаммед Хансултанов, Александр Грабарев, ТДК Қырғы телеарнасы. Оралдың белді бетбекелері өзара бақсынасты. Ерекше байқау қалалық нөмірі 2-ші емханада өтті. Ең үздік екпе бөлмесі аталымы бойынша өткен сайысқа 10-нан астам ақ халатты бәсекеге түсті. Жауапты қызметтің жүгін арқалаған бетбекерлердің арасынан үздікті анықтап, ынталандыру мақсатында ұйымдастырылған байқауда үміткерлер асқан белсенділікпен қатысты. Медбекелер арасында өткен байқауға қалалық емханалардың стационарлар мен облыстық клиникалық көп бейінді ауруханалардың медициналық қызметкерлері қатысты. Шараның басты мақсаты ақ халаттылардың кәсіби біліктіліктерін арттырып, тәжірибе алмасу болатын. 4 кезеңнен тұратын байқау барысында мейірбан медбекелер өздерін таныстырып, тәжірибелік әдіс-тәсілдермен бөлісті. Өздеріңіз білетінде бүгінде жеке көзқарастарына байланысты, діни көзқарастарына байланысты екпеден бас
тартатындар көбейіп кетті. Сондықтан біздің медбекелер иммундық алдын алу шараларын міндетті түрде білуі қажет. Біз оларды осыған арнайы дайындаймыз. Бұл сайыста бақ сынасқан медбекелердің басым бөлігі мейірбекелік қызметті енді-енді бастағандар. Ал Қайырлы Ғайнуллағызының еңбек өтілі 20 жылдан астам болғанымен сайысқа қатысуға ниеттеніпті. Бұндай сайыста жастарға білгенімізді үйретіп, олардан да білмегенімізді біле аламыз дегенді айтады. Жұмыс өтілім 24 жыл. Осы сайысқа алдын ала егу мейірбекесі сайысына қатысқалы келіп тұрмын. Алдын ала екпе кабинетіне жасағаныма 20 жыл, жоғарғы дәрежелі медбекемін. Бір салада жасағаныма 20 жыл. Осы конкурсқа дайындығымыз бен жан жақты білікті мамандығымызды дәлелдеу үшін сайысқа қатысқалы тұрмыз. Сайыс соңында жеңімпаздар анықталып, ең үздік мамандарға дипломдар мен алғыс хаттар табысталды. Қонар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.